Велоспорт белгілі бір жерге қысқа мерзімде бірінші болып жету. Бұл спорт түрі спортшыға нені үйретеді? Шыдамдылыққа үйретеді, жаңа коллективпен жұмыс істеуге үйретеді. Өйткені командада болады бала. Бір командада 6 адам болады, мысалы, бір-біріне көмектеседі, команданың лидері болады. Жаттығу барысы жолда өтетін спорт түрінің қысқы мезгілдегі дайындығы қалай? Жалпы дене дайындығына мән береміз. Қыстың күндері жүгіреміз, футбол ойнаймыз, штанга көтереміз, күш жинаймыз. Аптасына 2 рет бассейнге түсеміз. Басқа жарыстарға, басқа мемлекеттерге барып жүрген спортшылар, олар жыл жаққа кетеді. Әрбір велошабандоздың басты қарсыласы. Бізде енді ең басты қарсылас велоспортта ол жел болып есептеледі ғой. Атмосфера қысымын жарып өту керек велосипед. Сондықтан төменірек отқан дұрыс, жинаңқы отқан дұрыс. Бұдан өзге қызықтар, қиындықтар, басты қағидалары және Бұл спорт жайлы толыққанды білгіңіз келсе, сәрсенбі күні сағат 21:30-да жіберіп алмаңыздар.